Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің тақырыбымыз Interference in Seeing Layers and the Newton Rings. Жұқа қабатшалардағы интерференция және Ньютон сақиналары. Бұл бізде интерференцияның табиғатымен және оның шарттарымен байланысты. The formation of Newton's rings is an important application of interference of light wave from the opposite faces of a thin film of variable thickness. На жұқа қабатшаларды алсақ, сол жұқа қабатшалардан жарық өтіп, шағылған жарық, өткен жарық бір-бірімен интерференцияға ұшырап, негізгі Ньютон сақиналары пайда болады. Сіздер өздеріңіз білесіздер. Егер жарық көздері бір-бірімен когерентті болса, онда интерференция құбылысы пайда болады және максимум минимумдар пайда болады. Енді мына алдыңғы сабақта біз Юнг экспериментін өттік және Френель. Енді өздеріңіз білесіздер, біреуі саңылаудан өткізсе жарықты когерентті көздерді алу үшін, екіншісі ол призмадан шағылдырды. Ал енді мына Ньютонның сақиналарының табиғаты бұл жұқа қабатшалардан өткенде пайда болады. Ньютон рингс, бұнда негізгі біздің терминіміз бұл Ньютон сақиналары. Seen film, көріп тұрсыздар, бұл жұқа қабатша. Formation of Newton's rings. A thin air film of increasing thickness in all directions from one point can be easily obtained by placing an plane convex lens of large radius of curvature on a plain glass. Міне, сіздер балалар қабатшаны көріп тұрсыздар. Сол, мысалы, қабатшадан бізде түскенде екі шағылған сәуле пайда болады. Осының нәтижесінде бізде негізгі интерференциялық бейне сақиналар ретінде пайда болады. Бұл Ньютон рингс. Мұнда линза. Линза да бар. When air film is illuminated normally by monochromatic light, the observed interference rings are circular concentric rings with center as a point of contact. The rings are circular signs. These are the loci of points of equal optical film thickness. The rings gradually become narrower as the radii increase. Енді мұнда негізгі қараңыздар мына. Суретте AB is a wave incident at point B. А бұны көріп тұрсыздар. Бұл Б нүктесіне түсетін толқын былай айтқанда. BD and the B1, D1 are waves originating by reflection from lower surface of planar convex lens. Мынау балдар бізде линза. Енді мұнда айтып тұрғаны БД. БД дегеніміз міне көріп тұрсыздар. Б, міне Б, Д. Және Б1, Д1. Мысалы көріп тұрсыздар, мына А линзаға түседі, сынады. Және линзаның мына бетінен мына сәуле шағылып тұр. Көрдіңдер ғой? Шағылады да қайтадан линзадан шығады, сонда бізде мына сәуле пайда болады. Ал Д1 нүктесінен бізде, және мына сәуле көріп тұрсаңдар, мына сәуле бізде біреу шағылады, бір бөлігі бізде мына линзадан өтіп кетеді де, қайттан мына төменгі беттен шағылады да, қайттан линзадан өтіп кетеді, сол кезде бізде БД, Б1, Д1 пайда болады, көріп тұрғандай. These two interfere to give interference circle of rings by reflected light. Осы екеуі, мына айрит көз, осы екеуі интерференцияға ұшырайды. Бұл екеуі когерентті. Енді CE and C1, E1 are transmitted waves on the other side of field. CE. Мына CE, мынау C1, E1. Бұл жұқа қабатшаның басқа жағынан өтіп кеткен сәулелер. These also produce interference circular rings by transmitted light. Бұл трансмиттед лайт, өтіп кеткен лайт.
Transmitted был өткен. Source был көз, источник. Reflected light шағылған жарық. Мына БД, Б1, Д1 был шағылған жарық. СЕ, С1, Е1 был өтіп кеткен жарық. Newton's rings by reflected light. Енді өздеріңіз білесіздер, интерференциялық бейне деген бұл жарық жолақтар мен қараңғы жолақтардан пайда болатын бейне. Енді олар кәдімгі жолақ болуы мүмкін, ал Newton rings деген біз бұл сақинашалар жарық сақина, қараңғы сақина, жарық сақина, қараңғы сақина. Бұлар сақина ретінде болғандықтан, бұлар Newton rings деп аталады. Енді максимумның негізгі шарты бұл 2 мюті N плюс 2-ден 1 лямбда. Бұл максимум. 2 мюті тен N лямбда. Егер мына алдында айтып кеткендей, егер жол айрымы бізде тұтас толқын емес, жарты толқынға пайда болса, онда бізде максимум, наоборот, көріп тұрсыздар ғой. Мында N лямбда болса, онда бізде минимум. Мынау деген бізде жарты толқын емес, жаңағы толқынның тұтас саны болмайтынды. Мында тұтас саны болып тұр. Сонда бізде жарық жолақ, қараңғы жолақ. Бірақ бұл жолақтар сызықтық емес, дөңгелек болады. Radius of Newton's dark rings. Ньютонның қараңғы сақиналарының радиусы. Бұл SQRT N lambda R pio mu. Мұнда N дегеніміз жаңағы сан бірден шексіздікке дейін. Лямбда бұл толқын ұзындығы. R дегеніміз негізгі, мына көріп тұрсыздар, бұл мына қашықтық. R дегеніміз, mu дегеніміз ол параметр. Radius of Newton's bright rings, dark rings. Bright rings, dark rings бұл жарық сақина. Наоборот, қараңғы сақина. Bright rings, жарық сақина бір. N плюс 1 бөлінген 2 лямбда R. Көріп тұрсыздар ғой. Екеуінің айырмашылығы. Мынау incident light бұл түсетін жарық. Мына көріп тұрсыздар ғой, бұл A, иә. Бұл glass. Мына көріп тұрсыздар ғой, мынау бізде линза мынау. Мына бізде линза. Glass дегеніміз бұл жаңағы қабатша, қабатша. Енді мынау бізде мынау қандай қашықтық? Мынау бізде басқаша айтқанда R, мына түскен жермен мына линзаның шетіне дейін қашықтық. Көріп тұрсыздар ғой. Кішкентай R дегеніміз бұл мынау жаңағы Ньютон сақинасының радиусы. And the diameter of N's ring is given by Dn to Rn. Бізде сақиналар өте көп. Олар бір-бірмен қараңғы жарық сақинасы, қараңғы сақина, жарық сақинамен өте көп. Олар саны анықтаусыз. Сол N-ші сақинаның диаметрі мынандай формуламен анықтанады. Біріншісі 2 SQRT, SQRT бұл түбір асты деген сөз, лямбда R mu m. Мынау 2 лямбда R, 3 лямбда R. N-ші сақинаға келгенде, мынау бізде диаметр арта береді. Өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой. The difference in the diameters of two nearest dark rings is given by 2 қараңғы сақинаның арасындағы диаметрлердің айырмашылығы уже мына формуламен беріледі. Newton ring by transmitted light. Мына Ньютонның сақиналарының негізгі түрі осындай. Condition of maxima, condition of minima. Transmitted light өтіп кеткен жарықтар арқылы пайда болатын Ньютон сақиналары. Біз уже басқаша. Оның алдында бізде шағылған жарықтан пайда болған Ньютон сақиналарының максимум, минимум шарты басқаша болды, наоборот болды. Мында үстінде N плюс 1 бөлінген лямбда, енді мында наоборот. Максимумда N лямбда болып тұр, минимумда N плюс 1 бөлінген 2 лямбда болып тұр. Көрдіңдер ғой? Бұл өтіп кеткен жарық басқаша айтқанда.
Different between Newton's rings by reflected light and transmitted light. Енді Ньютон сақиналары тағы да қайталап кетейік, екі түрден пайдалы болады. Бұл шағылған жарық, жаңағы BD, B1, D1, и өтіп кеткен жарық CE, C1, E1. Осы екеуінің сақиналарының айырмашылығы қандай? If the reflected system, there is a phase change of P between the two reflected light while in the transmitted system, there is a phase change of 2P between the two transmitted light rays. Therefore, the condition of maximum and minimum are opposite in two systems. Жаңа көрдіңдер. Мысалы, by reflected light, бізде condition of maxima n plus 2-ден 1 лямбда болса, минимумда онда n лямбда болды. Ал by transmitted light, өтіп кеткен жарық арқылы, наоборот, максима n лямбда, ал жаңа минимум n плюс 1-2 бөлінген лямбда. Осы негізгі айырмашылық шағылған жарықтан пайда болған Ньютон сақиналарымен және өтіп кеткен жарықтан пайда болған Ньютон сақиналарымен. Determination of wavelengths by method of Newton's rings. Ньютон сақиналары әдісімен біздер толқын ұзындығын есептей аламыз. Бұл мына формула арқылы. Мына формулада толқын ұзындығы лямбда. Көріп тұрсыздар, егер біз сақинаның диаметрін білсек, онда біз жаңағы толқын ұзындығын анықтай аламыз. Осы формулалар арқылы. Experimental setup. Міне. The cross wire of the microscope is fixed at a particular dike ring. And reading is noted on microscope. The microscope is moved to diametrically opposite side. And the cross wire is fixed on the same ring and the reading is noted. The difference between the two rings will be diameter of that particular ring. This procedure is repeated for another ring. Бұл жаңағы толқын ұзындығын есептеу үшін эксперименталды құрылық set up. Новый термин для вас бұл құрылғы. Құрылғы equipment, технику дейді, бірақ эксперименталдыға келгенде бұл experimental setup. Микроскоп арқылы бұл құрылғыда жаңағы жолақтардың диаметрі бізде анықталады. Және сол білетін жолақтар диаметрі арқылы біз толқын ұзындығын есептей аламыз. Негізгі бізде мына тақырыпта сіздер білетін терминдер бұл thin layer, incident light, reflected light, transmitted light. What are the Newton rings? And in what experiments you can create Newton rings? The condition of maxima and minima of Newton rings created by reflected light, by transmitted light. The difference between Newton rings of reflected light and transmitted. How to calculate the diameter of Newton rings, dark and the bright, and how to use the Newton rings method to calculate the wavelengths. Сұрақтарыңыз болса, форумда жазуларыңызға болады. Сабақ кезінде форумда отырамыз. Лекция Moodle-ға жүктеледі. Көп рахмет.